Ал оңтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері 24 мекеме өз жұмысшыларына 109 миллион теңгеден астам жалақы қарыз болған. Соның 98% төленді. Бұл туралы Бердібек Сапарбаевтың оңтүстік Қазақстан облысына сапары кезінде айтылды. Үкімет жетекшісінің орынбасары ТМД елдерінде теңдесі жоқ тереңнен тартатын сорғылардың бірнеше түрін шығаратын зауытта болды. Осы жерде еңбек қатынастары жөнінде жиын өтті. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін арттыру қажеттілігі де айтылды. Шымқаланың солтүстік шығыс бөлігіндегі қазына этно тарихи кешенін аралап, этно саябақта болды. Мұнда Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған монументалды ескерткіш қойылған. Сондай-ақ Бердібек Сапарбаев нөмірі 1-ші балалар ауруханасын аралап, өңірдің денсаулық сақтау, мәдениет және спорт саласының өкілдерімен кездесті. Облыста әлеуметтік саланы қаржыландыруға бюджеттің 65,1% жұмсалады. 5 жылдай бұрын денсаулық сақтау саласын дамытуға 500 нысан қажет болса, соның 310-ы салынды. Биыл тағы 25-нің құрылысы жүріп жатыр. Материалдық техникалық жағдайда жақсарған соң адамдардың өмір сүру жасы да ұзарды. Туберкулез бен онкологиялық ауруларға шалдыққандар қатары күрт азайған. Әйел өлімі 2,2% төмендеп отыр. Бала өлімі 1,2% төмендеп отыр. Ол не деген сөз? Ол мынау мемлекеттен қаражат бөліп, біз дәрігерлерімізді оқытып, нәтижелерін көбейтіп, оларды үйретіп, сол жағынан ойлап отырмыз, сол нәтижесі содан шығып отқан шығар деп.